Catch 'em all. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгінгі мен, Абай KZ. Бүгін біздер Майнкрафттағы жайлы түсіретін боламыз. Бұл видео басталмас бұрын осы арнаға тіркеліп кетіңіздер. Достар, не King Pro деген канал. Бұл каналдың қалай айтсам болады, видеолары өте сапалы. Мысалы, қараңыздар, бұл Ютубқа тегін шапка жасауды үйрене жасауды көрсетеді. Қараңыздар, және де мынау өзінің интросы, барлығын көрсететін болады. Бұл каналға тіркеліп кетіңіздер, ссылкасы описанияда. Және де менің атымнан бұл каналға 10 подписчик жинап сіздерге Майнкрафттан модтарды қалай скачать дегенімді үйрететін боламын. Осындай мод, осындай орындық бар, мусор, содан мынау духовка ма, қалай сол бар, холодильник и соңында айфон, айфон, иә, айфон не, мынау қалай, ноутбук, иә. Міне, көрдіңіздер ме, осындай модтар және де басқа да модтар бар. Оны мен келесі бөлімде түсіремін. Одан кейін жаңа келесі бөлімде тағы да модты қалай скачать дейтінін көрсететін боламын. Сіздермен бүгінге болған мен, Абай KZ, және осы